Махаббаттың теңдігін шешіп берер енді кім? Сезінемін жаныңда жүрек кеңдігін. Бар бақытым сенбедің, көзімді ашсам көргенім. Жүрегімді емдедің, жаным сен емдедің. Сүйем, сүйем, отыңа да күйем, шоғыңа да күйем. Сүйем, сүйем, мен сені сүйем. Білем, білем, барлығында білем, тек жаныңда жүрем. Сүйем, сүйем, мен сені сүйем. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін біз Кеңес Әлімжанның Сүйем деген әніне гитарада үйренетін боламыз. Аккордтармен таныстыра кетейін. Бізде ойналған аккордтар ол АМ, одан кейін Е, одан кейін ДМ. Осы үш аккорд ойналды. Ешқандай бары жоқ. Қағысына келетін болса, қағысы бізде былай. Астыға пауза, астыға, үстіге, заглушка үстіге. Астыға пауза, астыға, үстіге, заглушка үстіге. Осылай ойналды. Қайырмасын ойнап көрсетейін сіздерге. Бірге асықпай ойнайық. Сүйем, сүйем, Еге барамыз. Одан кейін Дем. Отыңа да күйем, одан кейін АМ-ге түсеміз. Шоңа да күйем, сүйем, сүйем, Еге барамыз. Мен сені сүйем. Білем, білем, Е. Одан кейін Дем. Барлығында білем, АМ. Тек жаныңда жүрем, сүйем, сүйем, Е. Мен сені сүйем. Ал енді куплетіне келетін болсақ, куплеті бізде тек екі аккордпен ойналады. АМ мен Е мен ойналады осы екі аккорд. Оны да ойнап көрсетейін сіздерге. Махаббаттың теңдігін шешіп берер енді кім? АМ. Сезінемін, Е, жаныңда жүрек кеңдігін. АМ. Бар бақытым, Е, сенбедің. Көзімді ашсам, АМ, көргенім. Жүрегімді, Е, емдедің, жаным сен емдедің. Одан кейін қайырмасы қайталанады. Арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетейік. Сау болыңыздар.